Достар, барлықтарыңызға сәлем. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Видеоны толық көріңіздер, лүпілдеріңізді ұмытпаңыздар және де маған тіркеліңіздер. Әрбір жаттығуды күнде таңертең және кешке жасап жүрсеңіздер, результаты мықты болады. Беттеріңіз тартылып, сұлу боласыздар. Бүгінгі жаттығудың аты ол уақыт өте келе тартылыс заңына байланысты мына жерде былай бет деген түсе бастайды. Осыны қалпына келтіретін жаттығуды бүгін жасаймыз. Санауға маған ыңғайсыз болады, сондықтан үндемей тұрғанда санап жатыр деп ойлаңыздар. Санаймыз 20-ға дейін. Беттеріңіз әрдайым таза болсын, қолдарыңыз әрдайым таза болсын. Крем жақпастан бұрын жаттығуды жасап алғандарыңыз дұрыс. Ал бастайық. Үстіңгі және астыңғы ерінді тістің астына созамыз. Ол былай келеді. Және де 20-ға дейін санаймыз. Ерсі көрінгенмен де, бірақ жасауға тырысыңыздар. Енді қараңыздар, былай ерінді тістің артына созған кезде мына жерден ұстай алмайтын жағдай болу керек. Қараңыздар. Осылай қатты тартылып тұру керек. Ал мен осы бүгінгі 10-шы жаттығу, тағы да 2 жаттығуды қосамыз және де басынан бастап аяғына дейін бірге жасайтын боламыз. Күндеріңізге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Рахмет барлығыңызға.